Бейбітшілік пен татулықты арқау еткен мемлекеттің билігін күйретуге әсер ететін бүгінгі таңда бүкіл әлем бойынша жаһандық мәселе – терроризм қаупі. Терроризм қаупі туралы хабарлама алғанда, мына талаптарға мән берген абзал. Сізге терроризм актісі туралы хабарлама келіп түскен кезде, әңгімелесудің нақты мазмұнын есте сақтауға тырысыңыз. Сөйлеу мәнерін, дауыс ерекшеліктерін, өзгеше сөздер мен сөз орамдарын белгілеңіз. Дыбыстық фонды аңғаруға тырысыңыз. Әңгімелесуді таспаға жазып алуға тырысыңыз. Тұтқаны қоймай тұрып, телефон нөмірін жазып алыңыз. Мекеменің қауіпсіздік қызметін және құқық қорғау органдарын дереу хабардар етіңіз. Қорқытулары бар хатты басшылыққа көрсетіңіз, басқа қызметкерлерге бермеңіз. Құқық қорғау органдарын шақырыңыз. Біз Қазақстан Республикасының азаматтары ретінде осы террористік, экстремистік әрекеттердің алдын алу мен талаптарын орындап, қоғамның қауіпсіздігіне үлес қосуымыз керек.